Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Байланған сиыр, шаруа сиыр, байланған бұқа, шаруа бұқа, еркек бұзаулы сиыр. Құны ажын дөнежін аламыз бұйыртса. Телефон 8707 680 60 66. Семіз малдар болса, бірінші очередте байланған малдар болса, тірідей алуға келісеміз. Тірідей алуға келісе алмасақ, Алматыға апарып өткізіп беруге көмектесеміз. Көмектескенде Алматыда бойнялар, мысалы, мен өзім тірі малды бірден бойняға апарам. Кейде бойня ақшасын бір жола береді, ақшасы толық болып тұрады да, кейде жартылай береді. Сол үшін ақшасын толықтай алам десеңдер, 50 теңге ойнатып, бойня бере алмай қалған жағдайда мен беремін. Яғни бойня жартысын сол кезде беріп тұрса, қалған жартысын мен беремін. Бірақ мен килограммды 50 теңге ойнатамын, еңбегімді аламын. Себебі мен сол ақшамен айналдымды айналдырып мал алып отырғам. Жарты ақшам жаңағындай қарызға берілген болады ғой. Енді сіздерге беріп тұрамын. Жарты ақшаны жаңа бойнадан ақшасын түскенде, ақырын 2-3 күн ішінде аламын. Соның қармысына 50 теңге килограмм ойнатамын. Ал енді неге үйтесің, өзіміз апарамыз, қолма қол беретіндер көп қой десеңіздер, сондай Алматыда 2200 бойна, 2000 ет магазин бар. Соның жаңа қолма қол алатындардың нөмірі болса, беріңіздер, қызғанбаңыздар, біз де жұмыс жасайық. Менің танитыным бір 10 шақтысы ғана. Менде постоянно солай болады: қолма қол деп барамыз, кейде ақшасы жетпей қалады. Соны төбелесетін, қырылатын емес, малды сойып тастағаннан кейін ақшаң кем болып тұр, кете бер, артынан сап беремін дейді. Жарайды деп кетеміз, сосын 2-3 күннен кейін салып береді. Солай жағдай. Жаңағындай қолма қол беріп жатқан, жақсы алатындар болса, тұрақты жұмыс істеуге арнайы уақыт ажыратып шықтық бұйыртса. Сосын тірідей де аламыз дегендей. В общем, осы. Аты жөнім Таңжарық, телефон 8707 680 60 66.